Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, қадірмейді көрермен, эфирді әрең көшел қабары. Біз бүгінгі қабарымызда Аршалы ауданындағы бұқаралық спорттың даму процесін сіздердің назарларыңызға сұнамыз. Соңғы жылдары бұл өңірде ұлттық спортта мықтап дам келе жатыр. Әсіресе тенгалу, көкпар, қазақ күресі өзінің биік деңгейінде көрінуде. Оны сіздер бүгінгі хабар барысында сезіп айқын көретін боласыздар. Алпыстан астам оқушым бар қазір. Олар облыс және республикалық жеңімпаздары. Қазіргі таңда мынау пандемияның кесірінен бізде қиыншылықтар көп болып отыр. Енді ғана балаларымыз жаттығуға залына кіріп, дайындық жүргізіп отырмыз. Қазіргі таңда жаңадан келіп отқан оқушыларым көп. Олар жақсы нәтижелер көрсетті деп үміттеміз. Жаңадан бізге спорт комплекс салынды, ФОК басығымыз, міне, қаражаттарымызды беріп атыр, және де жарыстарға шығып жүрміз. Құдай қаласа, міне, алдағы уақытта Ақкөл қаласындағы республикалық турнирге қатты жаттығуда дайындық үстіндеміз. Жарыстарға көбінесе біз осы жақын аудандарға, қалаға, Бурабайға барғандығымыз. Сосын дейтін жарыстарда бізде көбінесе жол орын алып, осында келіп, мектепке беріп, мектепте бізді марапаттап, бізді қуантып, әр нәрсе призға кимоно беріп, ақшалай сыйлық беріп, дайындалу керек, алдағы уақытта дайындалу керек. Мен қазақ барысына барғым келеді, өзіме осындай бір нысана қойып, барып, балдармен тренировка жасап, барып, жігерленіп, намыстанып. Мен күреске бір-екі жылға қатысып жүрмін. Осы аудан чемпионаттарына қатысып жүрмін. Біздің ағай жақсы-жақсы приемдарды үйретеді, әдемі-әдемі приемдарды үйретіп жатыр. Аудандық балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінде соңғы жылдары қазақ күресінде мықтап дамып келе жатыр. Осы өңірдің балуандары талай-талай жарыстарға қатысып, өздерінің шеберліктерін дәлелдеп жүр. Пандемия кезінде аз кем тоқтап қалған жарыстар енді өзінің жанды жалғасын табатын болады. Аршалылық балауса балуандардың да сол жарыстарда тағы да өздерін жақсы қырынан көрсететіндіктеріне айқын сенуге болады. Енді Аршалы балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінде қазіргі таңда спорттың 13 түрінен 700-ге жуық бала дайындық жасайды. Оларды 22 жаттықтырушы оқушы жаттығу жасатады. Енді қазіргі таңда ауданымызда
13 ауылдық округтің 8-ін қамтып отырмыз біздің мектеп. Енді қазіргі таңда еліміздің президенті Қасым-Жомарт Кемелұлының халыққа жолдауы бойынша халықтың бұқаралық спортқа тарту және халықты спортқа деген қызығушылығын арттыру үшін мен сол ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында біздің Аршалын кентінде осындай дене шынықтыру сауықтыру кешені іске қосылды. Бұл біздің мектебіміздің балансына берілді. Және осы спорт кешенінде қазіргі таңда балалар және кешкі уақытта халыққа жұмыс істеп жатыр. Енді бұл спорт кешенінде бассейн бар, жаттығу залы бар, фитнес залдар бар. Оны барлық осы халықтың игілігіне берілді. Аршалы кентінде дене шынықтыру және спорт кешені ашылғаннан бері футбол ойынына қызығушылар саны артып келе жатыр. Әсіресе жасөспірімдер спорттың осынау қиында қызықты түрін өздеріне таңдап алып, шеберліктерін шыңдай түсуде. Міне, мынандай зәулім сарайда доп тебудің өзі бір ғанибет дейді өрендер. Бірінші сынта мен әжерге әкем әкелді. Мен радугами полосет білем, трюка. Мен тренерім жақсы. Ол бізі бәріне үйретеді, ешкімнен қалдырмай жүрет. Зал очень комфортный, заниматься удобно, очень хорошее покрытие, очень хороший зал. Занимаюсь футболом я 5-й год. Финты знаю разные, много. Много фитов знаю. Осы спорт кешені былтырғы 2020 жылы 90 айында тапсырысқа берді. Спорт кешені салына бас аяғы 700 миллиондай қаражат жұмсалды. Осы спорт кешені сауықтыруын қолданысқа бергелі, біздің ауданымызда спортпен шұғылдаушылар көрсеткіш пайызы жоғарлады. 30 пайыз болатын, биылғы жылы енді 33 пайызға жететтеп өзі келу спортпен шұғылданушыларын көлеміне қарап солай тұжырымда отырық 33-те. Біздің ауданымыздың спорты облыстық деңгейде, мысалы, мақтанып айтарлық, хоккей спорты жақсы дамыған, облыстың 13 түркін жеңімпазы, биылғы әлем чемпионатында Қойгелді ауылының тумасы Данияр Самат, Данияр Саян әлем чемпионатында біздің еліміздің намысын қорғады. Сонымен қатар допты хоккейден де облыстың бірнеше дүркін жеңімпаздары жақында ғана өткен волейболдан облыс чемпионатында қыздар командамыз жеңімпаз атанса, ұлдар командамыз жүлделі екінші орын алды. Сонымен қатар шағын футболдан да командамыз жүлделі екінші орын алды. Ұлттық спорт түрінен де биылғы жылы бір жылдық пандемияға байланысты көп спорттық шаралар өтпей онлайн түрінде өткен болатын. Биылғы жылы алғаш бір жарым жылдан кейін Көкшетау қаласында ұлттық және халықтық спорт түрінің құлагер спартакиадасында біздің команда спорттың 12 түрі бойынша барлығына қатысып, қазақ күрес командамыз жүлделі екінші орын алдық. Жалпы командада 19 команданың ішінде ауданымыз 4-ші орынды қанағат тұттық. 2016 жылы командамыз 3-ші орын алған болатын. Ардақты ағайын, қадірменді көрермен, сіздердің көріп тамашалағандарыңыз әлеңкі жол хабары. Біз бүгін Аршалы ауданында бұқаралық спорттың қалай дамып келе жатқандығы жайлы айттық. Негізгі ұранымыз балалар спортын дамытып, бұқаралық спортқа қол жеткізу, содан кейін барып Олимп шыңына талпыну. Міне, осы мақсаттағы атқарылып жатқан игілікті істердің бір парасын осы Аршалы өңірінен көрдік. Олай болса, қай бақытта болмасын,
бұқаралық спортпен айналысып, саламатты өмір салтын қалыптастырайық ағайын. Эфирде келесі кездескенше, сау сәлеметті болыңыздар.